Шухан Уәлиханов атындағы Көкшетау университеті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен кездесті. Жоғары білім беруді дамыту саласындағы өзекті мәселелер талқыланды. Мамандар жаңа оқу жылына дайындық туралы сөз қозғады. Толғандыратын тақырып жатақхана тапшылығы. Елімізде 100 мыңнан астам студентке орын тапшы. Оның құны шамамен 2 миллиард 700 миллион теңге соммасын құрайды. Биыл 1300-ден астам талапкер мемлекеттік грант бойынша осы университетке түсті. Студенттерге 5 жатақханадан 1365 орын берілмек. Бірінші кезекте баспанамен бірінші курс студенттерімен әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың балалары қамтылады. Дегенмен 500-ден астам студент баспанасыз қалды. Ал 150 студентке арналған субсидияға қонақ үймен келісім шарт жасалды. Өзгелері тұратын үй іздеуге мәжбүр. Ал жаңа жатақхана келесі жылы мамыр айында пайдалануға берілмек. 3 жыл бұрын біз өз қаражатымызға 250 орындық жатақхана салу шешім қабылдадық. Жыл сайын талапкерлердің, студенттердің саны артып келеді. Сондықтан бұл 500 орындық жатақхана салып жатырмыз. Өз қаражатына жатақхана салып жатқан Қазақстандағы 2 университеттің біріміз. Студенттер үшін барлық жағдай жасалады. Мамандар серпін бағдарламасының жүзеге асырылуы туралы айтты. Биыл бағдарлама бойынша 500-ден астам адам қабылданды, бірақ бөлінген орындар толық игерілмеген. Себебі 1000-нан астам студент қашықтан оқиды. Білім ошағындағы аудиторияда 5,5 мың студент тұрақты түрде дәріс алады. Университеттің корпустары мен жатақханалары жылыту маусымына дайын. Бұл білім ошағында 8 мыңға жуық студент білім алады. Бұл университеттің дамуына ықпал етеді, және инфрақұрылымы мен басқа да салаларын қамтамасыз етеді. Біздің бәсекелі ортада жақсы нәтиже көрсетуге әлеуетіміз жетеді. Шоқан Уәлиханов атындағы университет елімізде студенттік омбудсмен институтын құрған алғашқы жоғарғы оқу орны. Өзін-өзі басқару практикасы, оның ішінде жатақханалардағы студенттік кеңестер жұмыс істейді. Лиза Гүлшаменова, Эльмира Оспанова, Әлішер Шакубаев, Көкше ақпарат.